елордада дельта штамына тән ковид он тоғыз мутациясының анықталуына байланысты қосымша шектеулер енгізілуі мүмкін премьер министрдің орынбасары ерала тоғжановтың төрағалығымен өткен отырыстың қорытындысы бойынша бас мемлекеттік санитар дәрігерге вакцинасыз қызмет көрсету саласының қызметкерлері ірі ұжымдар үшін жұмысқа кіруге шектеу енгізу екпеден бас тартқандарға міндетті птр тестілеу талабын енгізу ашық жобасы арқылы жұмыс істейтін кәсіпкерлік нысандарда екпе алу талабын енгізу ашық жобасына сауда ойын сауық орталықтарын сауда үйлері мен азық түліктік емес базарларды қосу керек деген ұсыныс жасады сондай ақ денсаулық сақтау министрлігінің нұрсұлтан қаласы бойынша карантиндік режимді күшейту жөніндегі ұсынысы қолдау тапты азық түліктік емес тауарларды сататын сауда орындары мен ойын сауық орталықтарының жұмысын кешкі беске дейін шектеу тамақтандыру орындарының жұмысын жиырма нөл нөлге дейін ал ашық ауада жиырма екі нөл нөлге дейін шектеу енгізілмек жабық базарлар таңғы оннан кешкі сегізге дейін ғана жұмыс істейді сондай ақ жоғарыда айтылған нысандар сенбі жексенбі күндері жұмыс істемейді бұдан бөлек жүз адамнан артық жиналып жиын той өткізуге болмайды